мамлекеттік қызматта іштегендер үшін жаңылық, ипотеканың пайызы төмендеп, насе алуға шарт түзілді. Эми қардарлар 8% үстекменен тұрақчай сатып алуға, жана жер тілкесіне баш пайне құруға олады. Мындай тоқтомға өкімет башы Сапар Исақов қол қойып, 1 октябрьден тартып насия беріле баштайды. Мысалы, 10%-тан 20%-ға чейін өз салымын салысты түксі, қарындарлар 10% менен алады, 10% жылдық менен. 20%-тан 30%-ға чейін өз салымын түксі, 9% менен алады. Же осы 30%-тан өйді өз салымын түксі, 8% жылдық менен қардарлар ала алышады. Ипотекалық компания алғач қардарларға 10-14%-ға чейінгі үстік менен беріп келген. Бірақ қоғамчылық арасында түрді сын пікірлерге қауылып, насе алушылардың саны қысқарған. Мұндан олам өкімет кредиттің үстік пайызын қарадан қарап шығып, көлемін түшірді. Эми жаңы тоқтымға лайық мұрдағы қардарлардағы алған насияларын төмендетілген ченеменен төлеуге мүмкіншілік алышты. Ведомстволар аралык комиссия чогулушунда бюджетный организациялар деп кол коюлганда ошондуктан азыркы убакта бюджеттик организациялар жана мугалимдер, социальная сфера, здравоохранение ошолор эле гана алышат. Бирок буюрса бул жылдан баштап башка кардарларга дагы бериле башташат ипотекалык насиялар. Мамлекеттік насия өлкөдегі үйсіз жарандарға жақшы шарт түзіп беруді. Анкені бюджеттің көзін қараған қызматкерлер, маяналарына тұрақшай сатып алуға чамасы шектелу. Бұл программа жоғырдағыдай жарандар үшін жақшы мүмкіншілік түзет. Әлеми насияның мөнеті 15 жылға чейін созылып, қардарлардың шарты еске алынған. Мысалы жаңағы айлығың бір 15 мың сом болса, мүмкін сағағың айлы 15 жылға созып, 2 мыңден айына төлеп тұрыш. Жол болса, мысалы, 5 жылда құтылам десең, анда 6 мың сомдан төлеп тұрыш керек айына. Емі ошоны ар бір адам өзі таңдайды да жолын. Учурда өлкөдөгү коммерциялык банктар туракчай сатып алууга насыяны 18-22% менен берет. Ал эми мамлекеттик ипотека мындан өзгөчөлөнүп, үстөгү төмөн көрсөтүлгөн. Андыктан өкмөттүн арзан туракчай 2020 жылга чейинки программасы мамлекеттик кызматкерлерди колдоо багытында ишке ашууда. Ипотекалык насыяны азыр 13 банк берип жатат. Насыянын үстөгүн төмөндөтүү өнөктөш банктар менен келишимдин негизинде ишке ашкан. Зара Бакаева, Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек шаары.